Еурода ақш және канада украинадағы әскери шиеленіске байланысты санкцияға ұшыраған ресей банктерін халықаралық свифт жүйесінен айыруға келісті бұл мәселе кейінгі күндері күн тәртібінен түскен жоқ қа, әр елдің басшылары мұны ең қатал шешім деп Қабылдаған мен ресей тарапы бұдан еуропаның өзі көп зиян шегеттейді қаржы ұйымдарын бұл жүйеден айыру ақша айналымын тежеп экономикалық шығын свифт жүйесінен айырса ресей банктері жаһандық деңгейде жұмыс істеуден қалады ресей экспорты мен импортында проблемалар туындайды екіншіден біз ресей орталық банкінің активтерін шектейміз бұл оның транзакциясын тоқтатады ақыр аяғында ресей олигархтарының өз активтерін біздің нарта қолдануына тыйым салуға қатысты жұмыстар жүргізетін боламыз